Epic Memories 4. Bölüm. Dubsan Rol dizi. Шымкенттің қыздары зың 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 зың. Ту надоел, ту надоелсың. А, Крипер, мына қара, бұл картадағы ауыл емес пе? Ей, мырза, сәлеметсіз бе? А, артында жарылады ауыл. Қаш, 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 құтқарыңдар, құтқарыңдар мені. А, кім бар, құтқарыңдар. Хм, Крипер ма? А, ол қорықпай ақ қойыңыз, ол қолға үйретілген. Мынаны қараңыз. Қане, Крипер, отыр. Жарайды, қожайын. Енді тұр. Иә, қожайын. Енді отыр. Иә, қожайын. Енді тұр. Иә, қожайын. Отыр, тұр, отыр, тұр, отыр, тұр, отыр. Крипер, сен сондай кереметсің. Ей, сөйтіп айтпайсыңдар ма? Бағанадан бері мені қорқытпай. Менде де бет бар. Джонни! Туф, туф. Джонни. Дауыл емес, дауыл емес, дауыл емес. Мен өзім танысуды ұмытып кеттім. Не деген қарт адаммын ғой. Менің атым Мәке. Бұл Мәке, ал бұл Тани. Тани амандас. А, менің атым Стив. Бұл Крипер. Ал бұның боқмұрын жарылды. Ол өте керемет. Мен оған мұрт бердім. Ол өте сүйкімді көрініп тұр. Шайқасты бастаймыз. Шайқас. Крипер vs Tiny. Tiny оны талқандап таста. Өзің көрсет, қане. Крипер, абайла. Қандай ғажап. Ух, жарайсың, Крипер. Енді оған қуатты соққы. Басым ай. Тани, оларды талқандап таста. Тез бол. Жібер, жібер, қожайын, мені құтқар. Ей, Крипер, көмектес. Менің тәтті көтеріме тиісуші болма. Менің тәтті көтерім, менің тәтті көтенім, менің тәтті көтенім, көтенім. Ондай да бар екен ғой. Қақ, голубойлар. Жай ғана жарылып кет. Жарайды, қожайын. Жарайсыңдар. Кеттік, достар, менің үйіме жүріңдер. Мәке, осы сенің төсегің ба? Айтпақшы, Мәке, мен сенің төсегіңде жатырмын ғой. Біртүрлі емес па? Жоқ, біз ителдер қонақ жайымыз, мына жақта боламыз. Мен ана жаққа барып қалауымды көріп тастайын. Қожайын, мен сіздің қасыңызда жатуым керекпін бе? Жоқ, әрине, далаға жат. Дәл осы уақытта мисыздар, оларды ұстамайсыңдар ма? Жоқ, ұстамасаңдар айдаһар жемес. Жарайды, қожайын. Мынаған қарашы, Инстаграмға салып тастайын ба түрі? Сөйтіп ба? Сақсаң сал өзің бер. Әйтеуір, оларды ізде. Жарайды. Олар, ол, олар өте, жоқ, оларды бақыла. Ойбай. Пучинг. Жалғасы бар.